Ақтөбеде Қазақстандағы алғашқы шығармашылық орталық ашылды. Бірегей жобаның мақсаты жастарды бір жерге біріктіру және көңіл көтеру мен демалу үшін қолайлы жағдай жасау. Шығармашылық орталық Сағы Жиенбаев атындағы жасөспірімдер кітапханасының базасында өз есігін айқара ашты. 40 жылдық тарихы бар мәдениет нысаны толығымен жаңартылды. Мұнда жастарды жан-жақты дамыту үшін 20-дан астам коворкинг аймақтар жабдықталды. Орталық жылына 10 мыңға дейін келушіге қызмет көрсетеді. Алғашқы қонақтардың қатарында оңтүстік Африкадан келген Джонатан, ағылшын тілі мұғалімі, 6 жылдан бері Ақтөбеде тұрады. Маған мұнда ағылшын тіліндегі көптеген кітаптар ұнады. Жастар үшін жақсы орын. Өңір басшысы Ералы Тоғжанов дарынды жастардың креативті индустрия құрудағы рөліне назар аударды. Оның айтуынша, мұндай орталықтар экономиканың негізгі драйверлерінің біріне айналуы тиіс. Мақсат біреу ғана, қазіргі жастар өзге. Қазіргі жастар заман талабына сәйкес келу керек. Сондықтан оларды күнделікті өмірде жан-жақты қамту күндерден тұрған үлкен сұрақтың бірі. Мұнда дыбыс жазу студиясы, музыкалық қонақ бөлмесі, қалалық қауымдастықтарға арналған қауымдастық кеңістігі, TikTok зертханасы, өнер шеберханасы, сонымен қатар релаксация, психологиялық тренингтер, рухани тәжірибелер мен трансформациялық ойындар бөлмесі бар. Орталық өкілдері тақырыптық кітап залдары өте танымал болатынына сенімді. Демеушілер ерекше сайтта сұраныс жолдаған болатын, жастардың қатарына кім қандай кітап оқығысы келеді деп, сол сұраныстың арасында іріктеліп алынып, сол іріктелген кітаптар міне бүгін біздің қорымызға қосылып отыр және жаңаша форматта жасақталуда. Бірегей жобаның авторы Қазақстан урбанистер қауымдастығы. Ғимарат демеушілік көмек есебінен жөнделді. Самұрық қазына өкілдерінің айтуынша, Ақтөбедегі креативті орталыққа 500 000 теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.